Мемлекет башысы қауіпсіздік кеңесінің кезектен тыс отырысын өткізді. Жиында еліміздің қаржы экономикалық тұрақтылығын және азаматтардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету қажет екен айтылды. Президент барлық ведомство басшыларына дағдарыс жағдайындағы ықтимал қатерлерге қарсы әрекет етуге дайын болуды тапсырды. Басқосуда Тоқаев Ресей Федерациясындағы жағдайға байланысты берген тапсырмаларын орындау шаралары туралы құзырлылардың баяндамасын тыңдады. Қауіпсіздік кеңес отырысының қорытындысында мемлекет басшысы үкімет әзірлеген шұғыл іс-қимыл жоспарын мақұлдады. Бұл оқиға Ресейдің ішкі мәселесі екеніне қарамастан, аталған жағдайға еліміздің азаматтары алаңдаушылық танытты. Қазақстан мен Ресей арасында әлемдегі ең ұзын шекара бөліп жатыр. Ресей Қазақстанның стратегиялық серіктесі. Кез келген мемлекеттің ішкі саясатында, соның ішінде Қазақстанда қоғамдық тәртіп пен елдің әлеуметтік экономикалық дамуын қамтамасыз етудің негізі ретінде заң үстемдігі қағидаты басты басымдық болуға тиіс.